Бақшаның екінші қабатынан құлаған бөбектің жағдайы жақсарып келеді, тәрбиеші жұмыстан кеткен. Сағыз Петролиум мұнай компаниясы жұмысшыларына жалақыны толық төлемей отыр. Компания басшыларына қатаң ескерту жасалды. Армыстар эфирде қортынды жаңалықтар, студияда Асел Салимова. Богослов тасжолының бойында бір адамды қағып оқиға орнынан қашып кеткен күдікті ұсталды. Кешенді жедел шаралардың нәтижесінде 17 жастағы жасөспірім анықталды. Белгілі болғандай, ол жездесінің ВАЗ-210 маркалы көлігін сұрап алып айдаған. Сазды ауылынан қалаға қарай келе жатқанда бір адамды қағып өлтіріп қашып кеткен. Полиция көлікті Алға ауданының Қарақұдық ауылынан тапты. Қазір бұл дерек бойынша тергеу жүріп жатыр. Жасөспірім кәмелет жасына жетпегендіктен ата-анасының қарауына берілді. Көлік айып тұрағына қамалды. Жол апаты 29 шілде күні түн ортасында болған. Екінші қабаттан құлап кеткен 3 жасар баланың жағдайы жақсарып келеді. Оқиға 24 шілде күні Нұрзерек жеке бақшасында болған. Сол күні жалғыз өзі бірнеше баланы баққан тәрбиеші жұмысынан кеткен. Өзге кінәлілерді жазалауда жеке мекеме құрылтайшысының құзырында. Балабақшаның терезелеріне құлыптар салынған. Терезелердің орналасуы стандартқа сәйкес емес. Типтік балабақшалардың терезелері биік орналасады, ал Нұрзерек бақшасының терезелері төмен орналасқан деп отыр қалалық білім бөлімі мамандары. 3 жасар баланың терезе алдына қалай мінгені, қандай жағдайда құлағаны әлі белгісіз. Бөбектің ішкі құрылысына зақым келмеген, аяқ қолдарында жарақаттар бар, бас миы шайқалған. Облыстық балалар ауруханасында ем алып жатқан бөбектің жағдайы жақсарып келеді. Қазіргі таңда бала толықтай айтады ғой, зерттеуден, тексерілуден өткізілді. Баланың ішкі құрылысында ешқандай зақым келмеген. Тек қана баланың сол жақ аяғына зақым келген. Оған жаңағы осы аптаның ішінде гипс салу жоспарланып отыр. Бала 2016 жылғы бала, өзі мамыр айынан бастап осы балабақшаға барып жүр. Нұрзерек балабақшасы жоғарыда атап өткендей мемлекеттік тапсырыс бойынша жұмыс жасайтын балабақша. Ол мемлекеттік тапсырысты осы ағымдағы жылдың сәуір айынан бастап алып жұмыстанып келе жатыр. Оқиға 24 шілдеде түс мезгілінде болған. Сол күні 22 баланы бір өзі баққан тәрбиеші жұмыстан кеткен. Нұрзерек бақшасы жеке болғандықтан өзге кінәлілерді тауып жазалау құрылтайшысының құзырында. Терезелерге құлып салынған. Бүгінде қалада жеке бөбекжайлар көптеп салынып жатыр. Тіпті дайын тұрған ғимараттарды жалға алып бақша ашып алып отырған кәсіпкерлер бар. Мұндай нысандарда бөбектердің қауіпсіздігі қаншалықты қамтамасыз етілгенін қалалық білім бөлімі тексере алмайды. Ешбір мемлекеттік мекеме тексере алмайды. Бизнеске нұқсан келтірілген болып есептеледі. Айман Болат қызы Алексей Оразов, тәулік. Денсаулық сақтау нысандарын жекешелендіру алаңдаушылық туғызып отыр. Бұл туралы соңғы 6 айды қорытындылаған облыстық кәсіподақтар орталығының басшылығы мәлімдеді. Жұмысшыларға жалақы төлемей отырған ірі мұнай компанияларына қатысты мәселе де орталықтың назарында. Толығырақ Ұлағат Арғынұлы айтып береді. Қазір әр мекеме үшін кәсіподақ ұйымын құру маңызды дейді мамандар. Бірлес құрамында 1175 бастауыш, 25 салалық кәсіподақ ұйым бар. Мақсат – жұмыс беруші мен жұмысшы арасындағы еңбек қатынастарын заңдастыруды қадағалау, ұжымдық шартты қорғау. Бірінші маусымнан бастап ірі компанияларға жалақыны 30%-ға өсіру тапсырылғаны белгілі. Алайда бұл талапты орындамай отырған компаниялар бар. Үш жақты меморандум құрылған, бекітілген, ол енді облыстық әкім қатысуымен, жұмыс берушімен, және кәсіподақ орталығымен жасалған меморандум. Соны орындамай атқан бір кәсіп орыны бар. Қазіргі үлкен компания, ол Сағыз Петролиум компаниясы, өздерінің жұмысшыларының жалақыларын қазіргі таңда көтермей жатыр. Бірақ біз оны қызметті жұмыс жасап жатырық. Бүгін таңда біз олардың генеральный директормен, басшыларымен тікелей байланысты қызмет жүргізіп жатырық. Олар әзірше бізге тек қана ауызша уәде беріп отыр, бірақ әлі шеше қойған жоқ мәселе. Денсаулық сақтау мен білім саласын жекешелендіру – бұл күн тәртібінде тұрған өзекті мәселенің бірі. Жекешелендірудің қауіпті тұсы мемлекет қарамағынан шығу. Мұндай маңызды салаларда мемлекет үлесінің болмауы қызмет сапасын нашарлатады деген қауіп бар. Человеческий капитал – это самое главное, который приносит ему прибыль.
Жекешелендірудің кері әсерлері өте көп. Инвесторлар әлеуметтік саясатты түсінбейді, келісім шарттың кейбір пункттерін сақтамайды, жұмысшыларға қосымша ақы төлемейді. Бұл мәселені қоғамдық бақылауда ұстаймыз. Бүгінге дейін жекеменшікке өткен мекемелерді қатаң бақылап, сараптама жүргізіп отырмыз. Кәсіподақ ұйымына мүше мекеме жұмысшылары қандай да бір заң тұрғысынан сұрақ туындаған жағдайда орталыққа келіп татуласу кабинетінен тегін кеңес ала алады. Орталық таңғы сағат 9-дан кешкі 6-ға дейін жұмыс істейді. Кеңесшілердің араласуымен бүгінге дейін 132 еңбек дауы шешіліп, еңбек жанжалдары 3 есеге дейін азайған. Бұл бағыттағы жұмыстар жалғасын табады, дейді мамандар. Лағат Арғынұлы, Сергей Калашников, Тәулік. Мүмкіндігі шектеулі ақтөбеліктерге санаторлық емге жолдама беру кешіктіріліп жатыр. Облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының басшылығы бұған мемлекеттік тапсырысты орындаушылармен арадағы келіспеушілік себеп дейді. Бір-екі тәулікте мәселе шешіліп, жолдамалар беріле бастайды. Бүгін біздің редакциямызға Семей полигонының зардабын жоюға қатысқан ардагерлер шағым айтып келді. Жылда оңтүстік өңірлердегі емдеу сауықтыру орталықтарына барып, денсаулықтарын түзеп қайтып жүрген адамдарға биыл жолдама берілмей отырған көрінеді. Жолдама сәуір айында қолымызға тиетін, дейді үшінші топтағы мүгедек Серікбай Бидәулетов. Апрельден бастап біздерді жіберетін еді. Міне уже август болды. Күні кеше мен Сәбезге бардым. Путек жоқ. Не үшін жоқ? Ешкім ештеңе білмейді. Міне август болды. Біздер қадыр мінекі Сияп, Афганец, Чернобыль, жаңа тыловиктер, сосын мұна просто гражданский население инвалид, қаншама мұн адам отырмыз, біреуімізді білмейміз. Сіздерге ешқандай жауап берген жоқ. Кеш, міне күні кеше бардым, ана неге Астанаға қанама қарсы, неге, Сәбез, социальный защита. Бір қызалақ бала отыр, аға мен ештеңе білмеймін дейді. Мен Алаттан Мариесікке бар дейді. Мен өзі үшінші топ мүгедекпін. Сол ойнаңдап жүрсе Мариевскке барамын. Мариев сосын мені здравоохранениеге жібереді. Зачем это мне? Мәселе 2-3 күнде шешілуі керек. Санаторлық курортты емдеуге биылғы жылы 1117 адам жоспарланды. Бүгінгі таңда осы санаторлық курорттық емге жолдама беру үшін мүгедектерге мемлекеттік жаңағы сатып алу рәсімдерінің жүргізілмеуіне кедергі болуына сәйкес жіберуге мүмкіндік болмай отыр. Бұл мемлекеттік сатып алу рәсімдері осы 2019 жылдың қаңтар айында басталды. Үш рет өткізілген мемлекеттік сатып алу өткізілмеді. Жеткізушінің болмауына байланысты. Енді міне қазіргі таңда соңғы өткізілген мемлекеттік сатып алуда 7 жеткізуші қатысып отыр. Соның біреуінің шағымдануына байланысты мына Ақтөбе облысының камералдық бақылау аудит бөліміне шағым түсті. Сол шағымды қазір қаралып, бүгінгі таңда мінекей бүгін хабарлама бізге келіп түсті. Өзіміздің есебінше күні ертеңнен бастап белгіленген жеткізушілермен келісім шарт жасалып, облыс мүгедектері санаторлық курортты емге жіберілетін болады. 1949 жылдан 1991 жылға дейін Семей полигонында 11 мың ақтөбелік жұмыс жасаған. Бүгінде ерекше қауіп-қатер бөлімшесі атты қоғамдық ұйымда Семей полигон зардабын жоюға қатысқан 1800 мүшесі бар, оның 300-і мүгедек. Айман Болатқызы, Алексей Оразов, Тәулік. Биыл жасыл ел жасақтары жауынгерлерінің қатарын 5 мыңға жуық ақтөбелік жас толықтырған. Қазір шаһарда 3 жасақ жұмыс жасап жатыр. Оның бірі бөлігі қазір Мағатжан тәлімбағын күтіп баптап жүр. Гүлбақыт Бақыткерееваның жасыл ел жасағында еңбектеніп жүргеніне биыл 3-ші жыл. Еңбек қорғыздың алған ақысы қажетіне жаратуға толық жетеді. Биыл маусымда жұмысқа кіріскен. Сақтаған Байшев атындағы Ақтөбе колледжінің 3-ші курс студенті жастардың жазғы демалыстарын тиімді пайдаланғаны дұрыс дейді. Еңбектене жүріп көптеген достар тапқан. Тіпті былтыр үздік жауынгер атанып Нұр Сұлтан қаласына саяхаттап келген. Жасыл ел жасақтарында жасыл ел өте қызық. Маған достар көбі, достық үшін және де ұйымшылдық бұяқта көптеген адамды еңбекке баулайды. Сондықтан жазғы демалысымды бос өткізбеу үшін осы жасыл ел жасақ отрядына жұмыс жасап жатырмын. Біз бұл жақта жасыл елде шөп жыламыз. Күнделікті поля бізге беріледі. Сол бойынша шөптер жылып рәтімізді аяқтаймыз. Ал жалақы жайында жеткілікті жетеді. Ол жалақы мен оқуымды және де өзімді қамтамасыз етіп оқу ақымды төлейді, киіміме жетеді.
Жасыл ел еңбек жасақтарының қатарында бұл 5000-ға жуық жас бар. Жауынгерлер қатарында оқушылар мен студенттер. Құрылыс қаланы көгалдандыру және абаттандыру жасақтары шаһардың бірнеше жерінде еңбектеніп жүр. 41-ші разъезде қураған талдарды кесіп жүр. Мағаджан тәлім бағында күніне 55 жауынгер талдарды суғарып, арам шөптерді жылады. Барлығы сақтаған Бәйішев атындағы колледж бен университет студенттері. Осы тәлім бақта жасыл елдің жастардың көмегімен көктемгі уақытта семена кезінен, дән кезінен тұқымдар егіліп, қараға, шаған, ақтал, сосын барып, шырша топтары егіліп, күзгі және көктемгі кезінен қаланың саябақтарына скверлерге егіледі. Студенттер ай сайын ауысады. Үздіктері бірнеше ай қатарынан жасақ қатарында бола алады. Күніне 7-8 сағат, аптасына 5 күн жұмыс жасайды. Айына 60 мың теңгеге жуық ақы алады. Жастар демалыс күндерде үйлерінде тек отырмайды. Жалғызбасты қариялардың үйлерін аралап көмек көрсетеді. Жуырда басталған бірге таза Қазақстан челленджіне де 2 рет қатысып үлгерген. Алдағы сенбіде де шаһардағы өзендердің айналасын тазартады. Асел Салимова, Мирлан Аманжолов, Тәулік. Маңғыстау облысында ұйымдасқан қылмыстық топтардың мүшелері ұсталды. Жаңа өзен қаласы мен Мұнайлы ауданында бір мезетте 4 топтың 17 мүшесі қолға түскен. Бұл туралы Ұлттық қауіпсіздік комитеті хабарлайды. Ішкі істер министрлігі мен Ұлттық қауіпсіздік комитетінің бірлескен операциясы кеше өтті. Ұсталғандардың мекен жайларын тінту барысында тапанша, шолақ мылтық, түрлі су қарулар тәркіленген. Қазір тергеу жүріп жатыр. Ел және шетелдегі өзге де ақпараттар легі келесі топтамада. Алматы облысындағы LH-155-8 түзету мекемесінің 5 қызметкері уақытша ұстау қапасына қамалды. Бұл туралы Ішкі істер министрлігінің ресми өкілі Нұрділда Ораз мәлім етті. Тергеу мүддесіне байланысты азап көрген жазасын өтеушілер өзге колонияға ауыстырылған. Мекеме қызметкерлері мен басшыларына қатысты қылмыстық істер қозғалған. Қылмыстық атқару жүйесінің мәліметі бойынша қызметтік тексеруден кейін 14 қызметкер тәртіптік жауапкершілікке тартылып, жетеуі жұмыстарынан босатылған. Естеріңізге сала кетейік, 26 шілде күні Алматы облысы Речный елді мекенде орналасқан LH-155-8 түзету мекемесінің қызметкерлері жазасын өтеушілерді қинап, ұрып-соғып жатқанын жазылған бейнеролик ғаламторда жарияланып, Ішкі істер министрлігі тексеру бастаған болатын. Сауд Арабиясы бастаған араб коалициясы жасаған әуе шабуылдарынан Йеменнің солтүстігінде 13 адам құрбан болды. Әскери ұшақтар күндіз адам көп жиналатын базардың үстінен соққы жасаған, 20-дан астам адам жараланған. Катабир қаласындағы бейбіт тұрғындарға жасалған бұл шабуылды хусит көтерілісшілер әскери қылмыс деп атады. Авиация базарды басты нысанасына алған. Коалиция ұшақтары сонымен қатар Сана және Эд-Далия провинцияларына да соққы жасаған. Ал Худейда айлағында да әуежай аумағы мен өнеркәсіп аймағы атқыланған. Қандар туралы ақпарат жоқ, бірақ қырулар материалдық шығын келген. Йеменде үкімет пен хусит көтерілісшілер 5 жылдан бері қақтығысып жатыр. Азаматтық соғысқа Сауд Арабиясы бастаған араб коалициясы келігіп, хуситтер тұратын аумақтарға әуе соққыларын жасауды тоқтатпай отыр. Ливияда қақтығысушы тараптар 10 тамызда бітімге келуі тиіс. Кейін келіссөз басталады. Бұл туралы Біріккен Ұлттар Ұйымы бас хатшысының Ливиядағы арнайы өкілі Гасан Саламе қауіпсіздік кеңесінің отырысында мәлім етті. Ол сәуірден бері 1100 адамның қаза тапқанын хабарлады. 100 000-нан астам адам қақтығыс ошағында қалған. Саламе қақтығысты тоқтату жөніндегі 3 кезеңнен тұратын жоспарды жария етті. Оның алғашқысы Құрбан айт мейрамына дейін оқ атуды тоқтату. Одан кейін қақтығысқа араласушы елдердің арасында жоғары деңгейдегі конференция өткізу. Халықаралық кездесуден кейін Ливияның ықпалды топтарының арасында жиын өткізіп, елді одан әрі дамыту жоспарын жасау. Ливияда батыс пен шығысқа бөлінген қос тарап билікке таласып жатыр. Ресей Біріккен Ұлттар Ұйымына парсы шығанағына қатысты өзінің қауіпсіздік концепциясын ұсынды. Қауіпсіздік кеңесімен бас ассамблеяға жолданған хатта созылып бара жатқан дағдарыстан шығу үшін белсенді әрекеттер жүзеге асу керек екені айтылған. Мәскеу парсы шығанағында қауіпсіздік жүйесін құру өңірдегі мемлекеттердің өзара кеңесінен басталу керек деп есептейді. Өзге елдердің де пікіріне құлақ асқан жөн. Бұған дейін Ресей сыртқы істер министрлігі парсы шығанағы аймағындағы ұжымдық қауіпсіздік концепциясын ұсынған болатын. Онда халықаралық конференцияға дайындалу үшін бастамашы топ құру қарастырылған. 19 шілде күні Иран Ормуз бұғазында Британ танкерін ұстағаннан кейін жағдай ушығып тұр.
Ресейде Сібір мен қиыр шығыста су тасқынынан 2000-нан астам адам эвакуацияланды. Әсіресе Хабаровск өлкесі мен Амур облысында жағдай күрделі. Иркутск облысының 6 ауданы қауіпті аймақта қалған. Маусымдағы су тасқынынан бұл аймақта 25 адам қаза тапқан болатын. 27 шілдеден бері бұл өңірде нөсер жауын толастамай 475 үйде су шайып кеткен. Сібірдің бірнеше ауданында бұған қоса орман өрті өршіп, төтенше жағдай тәртібі енгізілді. Құтқарушылардың бағалауынша қазір 3 миллион гектар орман өртеніп жатыр. Ал шұғыл қызметтердің тілсіз жауды сөндіруге шамасы жетпей отыр. Жапонияда аптабыстық басылмай тұр. Соңғы бір аптада 11 адам қайтыс болды. 5000-нан астам адам ауруханаларға жеткізілген. Елдің басы өрт басқармасы осындай мәлімет таратты. Өткен аптамен салыстырғанда ауруханаларға жатқызылғандар саны 3 есеге артқан. Оған маусым мен шілденің алғашқы жартысында күн салқындатып, кейін күрт ысып кетуі себеп болған. Охотзоопром мекемесінің инспекторы Қаныш Нұртазиновты өлтірді деген күдікпен ұсталған 45 жастағы ер адам 2 айға тұтқындалды. Оған қатысты адам өлтіру бабымен қылмыстық іс қозғалған. Есіріңізге сала кетейік, 23 шілдеде Ақмола облысында кейік атушылардың ізіне түскен 2 инспекторға браконьерлер оқ атып, бір инспектор қаза тапқан болатын. Жедел іздестіру шараларының барысында 45 және 20 жастағы Арқалық қаласының 2 тұрғыны Қостанай облысының аумағынан табылып ұсталды. Алда шағын жарнамалық үзіліс, одан кейін көретіндеріңіз. Бүгін дүниежүзілік адам саудасына қарсы күрес күні. Тәртіп сақшылары лагердегі балаларға сақтық шараларын түсіндірді. Базарда денсаулық сағат өтті. Тұтынушылар мен сатушылар дәрігерлерден кеңес алды. Сіздің мектебіңізде оқушылар қандай мектеп формасын киеді? Классикалық немесе заманауи үлгіде? Көк белдемше және кеудеше, қара белдемше, жасыл кеудеше және пиджак. Бізден кез келгенін табасыз. 1 мен 11-ші сынып аралығындағы оқушыларға барлық пішін мен өлшемдегі мектеп формалары. Сондай-ақ, дене шынықтыру формалары, ақ футболка мен қара трико. Сапалы тауар Түркияның жетекші өндірушілерінен. Біздің мекенжайымыз Мега Шығыс, 4-ші блок, 2-ші қабат, 33-ші бутик Аружан. Такие летние цены. Писец, Норка, Овчина, Парки. Меховая ярмарка, эталон меха. Ждем вас 3 августа. Кинотеатр «Локомотив». Нағы жаздық бағалар. Ақтүлкі, Құндыз, Елтірі, Паркалар. Эталон меха үлбір тонда жәрменкесі. Сіздерді 3-ші тамыздан бастап күтеміз. «Локомотив» кинотеатры. Нағыз қыдырыс табиғат аясында болу керек. Зимний сад мейрамханасы сіздерді жазғы алаңға шақырады. Біздің жазғы орнымыз мейрамхананың жайлылығына табиғат аясымен әрі береді. Кәуеппен люлекебаптың аңқыған иісі, гүлдермен саялы бақтың ортасында тартымдырақ бола түсті. Сарқыраманың тазалығы, салқын сусындар, шығыс және еуропалық ас үйдің тағамдары. Ал дәл қасында мейрамхананың жабық залы, би алаңы бар. Жазғы бақ, қысқы бақтың жалғасы. Өз мерекеңізді таза ауада тойлаңыз. Кіру есігі ретро-парк жағында. Радионы онлайн тыңда. Сүйікті радиостанцияңды тыңда. Өз телефоныңнан қалаған жерде. Ақтөбе радио онлайн тыңдаңыз. www.aktyubaradio.kz сайтында. Aktyubaradio.kz сайтында. Эврика газеті баспа нұсқасында сәрсенбі күні шығады. Эврика газеті электронды нұсқада кез келген күні оқылады. www.rikatv.kz сайтында жаңа номер мен материалдардың мұрағаты, фотосуреттер мен бейнелер, сауалнамалар мен байқаулар және тағыда көптеген қызықты нәрселер бар. Оқыңыз, түсініктеме беріңіз, тақырып жіберіңіз. Эврика газеті енді Android және iOS мобильді қосымшасында. Бүгін халықаралық достық күні. Оны атап өту туралы шешімді Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясы 2011 жылдың 27 сәуірінде қабылдады. Бұл күнде әр елдің дәстүрлі негізінде атап өтуді ұсынды. Мақсат әртүрлі ұлт өкілдеріне құрметпен қабылдау. Қазақстан қиын кездерде елімізден пана іздеп келген жат жұрттардың бәрін бауырына басып, төрінен орын берді. Сол кездегі қаймағы бұзылмаған қазақ жері қазір көп ұлтты мемлекет атанды. Қазір Қазақстанды тілі басқа, тілегі бір, жүзі басқа, жүрегі бір, 130-дан астам ұлт өкілі мекен етеді.
халықтың бәрі достық болса, енді достықты зіре айтпайды ғой. Достық болса, бейбітшілік болады елде. Бауырмашылық болады, бөтен не айтайын, аман болыңдар, сау болыңдар. Енді біздің халқымыздың көңілі бай шығар, бүкіл халықтың бәрін бауырына тартып отқаны қарағанда. Солай деп ойлаймын, бауырына тартып жүріңді халықтың. Кішкентайыңнан дос болған досың бар. Соған енді ешкім жетпейді. Одан кейін берлікті есіңді жинағанда, ел қатарына қосылам деп жүгіргенде, саған поддержка берген достарың бар. Ол кейде тумаңнан да артық болып кететін кездері бар. Сол әлеуметтік желімен танысады ғой бәрі. Сол арқылы танысады, сол арқылы достасады. Дальше достық қарым-қатынас жалғасады. Жалғасып баса, онда әлеуметтік желіде қалады солай. ВКонтакте желісінде, любой желіде солай қалады деп ойлаймын. Бүгін дүниежүзілік адам саудасына қарсы күрес күні. Бұл күн адам саудасы құрбандарының жағдайы туралы ақпараттандыруды арттыру және олардың құқықтарын қорғау мақсатында қабылданған. Әлем бойынша адам саудасынан әйелдер мен балалар жиі зардап шегеді. Адам саудасы құрбандары әсіресе нәзік жандылар. Бүгін ақтөбелік полицейлер үкіметтік емес ұйымдармен бірлесіп, Бестамақ ауылындағы Күншуақ балалар үйінің тәрбиеленушілерімен кездесті. Жазғы лагерьде қызметкерлер сақтық шаралары, адам саудасының белгілері және қылмыстық заңнама туралы әңгімеледі. Бұл өңірде адам саудасына қатысты екі дерек тіркелген, қылмыстық іс қозғалды. Зардап шеккен Өзбекстан азаматы еліне қайтарылған. Екінші дерек бойынша қорқытып қамауда ұсталған қазақ жігіті үйіне оралған. Денсаулығы күрт нашарлап кеткен адамдардан сырт айналмаңыз. Бүгін Арасан Ақтөбе жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің дәрігерлері қаладағы базарлардың бірінде денсаулық сағатын өткізді. Дәрігерлер тұрғындарға базар қызметкерлеріне алғашқы көмек көрсету жолдарын үйретті. Манекен адамға қолдан дем жасап көрсетті. Жүрекке массаж жасаудың қаншалықты маңызды екенін түсіндірді. Дәрігерлердің айтуынша, жүрекке 120 рет дұрыс жағдайда массаж жасалса, науқас аяғына нық тұруы мүмкін. Шығыс сауда орталығында қызметкерлер арасында әртүрлі жаңа акция өткізіп жатырмыз. Оның темасы алғашқы медициналық көмек көрсету. Акция барысында осы қызметкерлер арасында бірінші алғашқы медициналық қызмет көрсету бойынша тегін көпшілік жаңа демонстрация өткізіп жатырмыз. Оның бәрі әртүрлі жағдайларда қалай дұрыс орындау керектігін қимылдарды, қандай бірінші көмек көрсету керектігін тегін көрсетіп жатырмыз. Қызығушылық танытқан адамдарға мастер-класстан кейін алғашқы көмек көрсету әрекеттерін өздері қайталап бізге көрсетіп жатыр. Денсаулық сағатында базарлап келген тұрғындар қант мөлшерін тегін тексертуге мүмкіндік алды. Қосымша терапевт дәрігерлерге қан қысымын өлшетіп, ауруханаларға жолдама алып жатқандары да бар. Мамандар тұрғындарға алғашқы көмек көрсету жолдарын, қан қысымын уақытында өлшету, жүрек қан тамырлары аурулары туралы мәліметтер берді. Ақтөбелік бүлдіршіндер халықаралық байқауда бас жүлде иегері атанды. Байқау Грузия мемлекетінің Батуми қаласында өтті. Өзбекстан, Грузия, Польшадан келген қарсыластарының дайындығы осал болмаса да, жерлестеріміз оза шапты. Мега Старс би ұжымының құрамында 21 қыз бала бар. Димаш Құдайбергеннің орындауындағы Дай Дидау әніне арнайы дайындаған қойылымдары көрерменді таңғалдырған. Бес қыздар алда да халықаралық жарыстарда бақ сынауға әзір. Біз өте резамыз, Мәдина Сейтжанқызы, әлемдік деңгейге көрініп жүрген хореограф. Өткенде наурыз айының соңында біз 95 адам болып Өзбекстанға бардық. Онда да 4 биден гран-при, 2 биден бірінші орын, біреуінен екінші орын алдық. Бұл жарыстан біз гран-при және де 2 бірінші орын алып келдік. Балалардың бәрі қуанышты. Кейбір ата-аналарды көздеріне жас алып, қуаныштан көздеріне жас алып жатты. Ақтөбе гуманитарлық техникалық әмбебап мультипрофильдік колледжі аударма ісі, есептеу техникалары мен бағдарламамен қамтамасыздандыру, құқықтану, дизайн, мектепке дейінгі тәрбиелеу және оқыту мамандықтары бойынша сіздерді білім алуға шақырады. Оқу орнында сапалы білім, сапалы тәрбие алу үшін барлық жағдайлар жасалған. Ақтөбе гуманитарлық техникалық әмбебап мультипрофильдік колледжіне оқуға шақырамыз. Біз сіздерді күтеміз.
Во сколько обойдутся новые очки? 2 990. Только в оптике «Взгляд». Все включено. Диагностика зрения, плюс очковые линзы, плюс оправа, плюс работа мастера. И получаем готовые очки всего за 2 990. Не верите глазам? Считаем снова. 1, 2, 3, 4, 5. И вы видите опять выгоду акции 2 990. Ждем вас в оптике «Взгляд». Олиханова, 32. Біз дәмді тағамдар әзірлеуді үйрендік. Енді сіздермен бөлісуге әзірміз. Әр түрлі елдердің керемет үлгідегі заманауи жаңа дәмін татуға асығыңыздар. Бізге келіңіз. Біздің дизайнер аспаздарымыз сіздің сүйікті асыңыздың рецептін әзірлеуге көмектеседі. Сіздің пәтеріңізге, үйіңізге, өміріңізге арналған қарапайым, қол жетімді, сапалы таңдау. Дом кухни салоны. Бізбен бірге жүрген жандарға алғыс білдіреміз. Газета «Эврика» в печатном варианте выходит в среду. Газета «Эврика» в электронном варианте читается в любой день. На сайте rikatv.kz свежий номер и архив материалов, фото и видео, опросы и конкурсы и еще много всего интересного. Читай, комментируй, присылай темы. Газета «Эврика» теперь и в мобильном приложении на Android и iOS. Радио на онлайн тыңда. Всегда радиостанцияңды тыңда. Өз телефоныңнан қалаған жерде. Ақтөбе радио онлайн тыңдаңыз. www.aktyubaradio.kz сайтында. Ақтөбе радио.kz сайтында.